Жыл басынан бері Жетісу облысында 6 миллиард теңгеден астам сомаға вейптерді заңсыз әкелу фактілері тіркелді. Қазіргі таңда әр іске қатысты тергеу жүргізіліп жатыр. Экономикалық тергеп-тексеру департаменті өкілдерінің мәліметінше, адам денсаулығына зиян өнімдер негізінен Қытайдан жеткізілген екен. Ал контрабандаға қатысты 14 қылмыстық іс анықталған. Естеріңізге саламыз, 20 маусымнан бастап Қазақстанда вейптер мен оларға арналған сұйықтықтарды әкелуге, сатуға және таратуға тыйым салынды. Заңнан аттап өткендер 5 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Сонымен қатар қаржылық мониторинг агенттігімен осы вейптар және есірткі заттармен күресу жүргізілуде. Яғни біз осы тараптан күдікті тұлғаларды анықтап, яғни олардың кеңінен тараған телеграм әлеуметтік желі арқылы қолданып, осы жас өспірімдерді улаумен айналысқан тұлғаларды жолын кесумен айналысамыз.